Ұлы женіс мерекесіне орай жерлесіміз ардагер Қабдеш Нұркенді еске алуға арналған шағын футболдан облыстық турнир ұйымдастырылды. Оған өңіріміздің аудандары мен ауылдарынан жеткіншектер қатысты. Қабдеш Нұркен 1923 жылы Шарбақты ауданында дүниеге келген. 1941 жылы педагогикалық техникумына оқуға түседі. Тұтанған соғыс өрті боз баланы қан майданға атануына себепші болады. 19 жасында ұрыс даласына аттанып, ірі майдандарға қатысқан. Қайраткердің ұрпақтары әкелері жайында естелікпен бөлісті. Әкеміз жас болса да 42 жылы, оның алдында колледж бітіріп, біраз жұмыс істеп, 42 жылы әскерге кетті. Жас 19 жасында командир стрелковый рота болды. Соғыста жаралды. Әртүрлі награда алды. Соның ішінде орден Александра Невский деген бар. Ол орден ерекше орден. Ол командный составынан екі қызыл жұлдызы бар. Соғыстан кейін көп жыл Павлодар облысында еңбек атқарды. Спорттық жарыстың тәрбиелік мәні зор. Мақсаты өскелең ұрпақ арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Мы приложили усилия. Жастар арасында осындай марафондарды жиі өткізу керек. Заманның дамыған уақытында оқушылар телефонға телміріп отырмай спортпен шұғылданғаны дұрыс. Сондай-ақ оларға осындай батыр аталарымыз туралы кеңінен айтқан жөн. Себебі ардагерлердің көрсетіп кеткен ерлігі оларға үлгі болуы тиіс. Турнир келешекте жыл сайын ұйымдастырылады. Сейчас молодежь подвержена разного рода влияниям. Жас футболшылар тартысты ойын көрсетті. Оған Ақсу, Железин, Ақтоғай, Павлодар, Өспен аудандарына келген мектеп оқушылары қатысты. Барлығы 8 команда. Жас футболшылардың бірі Мухаммед Али Мукарам, 12 жаста, 6 жасынан бастап осы спортты сергеткен. Маған футбол ұнайды. Мен футболға 6 жасынан барамын. Мен ойлайым осы турнирда бірінші орын жеңіп кетеміз деп ойлайым. Ақтоғай ауданынан осы ардагер женіс күніне орай ашылған жарысына келіп тұрмыз. Ақтоғай ауданынан осы сыныпта оқитын интернетте көп отырмай футбол спортпен айналысуға кеңес беремін. Ардагер жарысы жақсы өтуде. Футбол ойнауға кеңес берем. Мен өзім 9 жастан бастап футболмен айналысамын. Мен үшін футбол ойнаған мақтаныш. Ойын қорытындысы бойынша бірінші орынды Железин ауданынан келген команда алды. Екінші орынды Павлодар ауданынан келген команда еншіледі. Ал үшінші орынды Ақтоғай ауданының футболшылары қанжығасына байлады. Жеңімпаздар алғыс хатпен ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат.